қойнауына сыр жасырған қатпар жерінен құт қазылған қарт алматының мың жылдығы Еуропа төрінде тойланды. Думанды шара жылына орта есеппен 15 миллион турист келетін сонау Париж қаласында атап өтілді. 10 ғасырлық мерейтойды ЮНЕСКО көлемінде мерекелеу былтыр қабылданған шешім еді. Әлемнің 195 елі қос қолдап мақұлдап ежелгі шаһардың қуанышын шартарап бөлісін деді. Солай болды да, 3-1 көрме залына қазақтың жауһарларын көруге асық жандары толастаған жоқ. Судай сапырлысып ағылып жатты. Оларға бәрі таңсық, өйткені қазақ өнері қаймағы бұзылмай қаз қалпында қасиетті күйінде жеткен бүгінге. Дүние жүзінде жалпы Алматы қаласы туралы, Алматының мыңжылдық тарихы туралы көп адамдар біліп жатыр. Алматылық делегацияны мұндағы жұрт жылы қабылдады. Қала басшысы Бауыржан Байбек мерекелік шаралар басталмай тұрып, ЮНЕСКО бас директорының орынбасары Ингида Гитачевпен жолықты. Тараптар әлемдегі келісімді нығайтусын талқылап, әсем Алматының жайын қозғады. Еңселі еліміздің егемендігін сөз етті. ЮНЕСКО басшылығы бейбітшілікті ту еткен Қазақстанды халықаралық ұйымдағы ең белсенді әрі ілкімді серіктес деп біледі. Сол себепті қашанда демеу көрсетуге дайын бізге. Қазақстан даму жолына түскен ықпал ел. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ЮНЕСКО-ға сіңірген еңбегі зор. Талай бастама көтеріп, әлемдегі тыныштықты сақтауға атсалысып жүр. Осының өзі қазақ елінің дұрыс бағытта ілгерілеп жатқанын аңғартады. Егемендіктің 25 жылдығы мен Алматының 1000 жылдығы бір жылға тұспа-тұс келіпті. Маңызы зор мейрамдар құтты болсын. Көпшіліктің көзі сүрінген көрмені ұйым жетекшілері мен Алматы әкімі бірге тамашалады. Келушілердің назарына қолөнер бұйымдары, зергерлік заттар, ұлттық музыкалық аспаптар мен жас суретшілердің еңбектері ұсынылды. Олардың әрбірі Алматының сұлулығынан, бабадан қалған асыл мұрадан сыр шертеді. Шетелдіктерге әсіресе қазақ қонысы киіз үй ұнады. Ішіне кіргендер ұлтымыздың байтақ атырабына әп-сәтте ықтап болды. Ал Алматыдан әкелінген апорттардан француздардың бас тартқысы жоқ. Біз Алматы қаласының мың жылдығын мына дәл Париждің ортасында жүрегінде өткізіп, жалпы біздің мәдениетімізді, дәстүрімізді, тілімізді, мәдениетімізді дүниежүзіге паш етіп жатырмыз. Сондықтан бүгін көңіл күйі өте жақсы. Басқа елдердің ЮНЕСКО-дағы елшілігі келіп жатыр. Көптеген қонақтар енді өзіміздің жалпы дәстүрімізді тағы бір рет көрсетуге тілімізді өте қуаныштымыз. Көрме соңы қазақтың халық әртістерінің қатысуымен өткен гала-концертке ұласты. Әйгілі сазген сазы ансамблі күміс көмей жез таңдай әншілерді сүйемелдеп, жеке композицияларында орындады. Тіпті француздардың классикалық туындыларын халық аспаптарында ойнап берді. Мұндайға қошемет қылмаған көрермен кемде кем, ал опера саңлақтары думанды кешті шарықтау шегіне жеткізді. Я очень горжусь. Біз негізінен жас әртістерді алып келдік мұнда. Қазақ өнері шет мемлекеттің қайғайсында болсын жоғары бағаланады. Бүгінгі кешке адамдар тіпті кіре алмай да қалды. Бұл біз үшін зор мақтаныш. Француздар қазақ әндеріне құмартады. Осыған дейін де талай мәрте Париж қаласында болдық. Әр келгенімізде бізді жылы қарсы алып, қошаметпен шығарып салады. Көптен күткен думанды дүрмек ымырт үйірілгенде мәресіне жетті. Сахна саңлақтарының өнеріне тәнті болған көрермен қайта қауышуға қашанда асық екендерін айтты. Франция астанасы осылайша бір-ақ күнде әсем әуенге, есті өлеңге бөленді. Мерейтойлық шарадан кейін Еуразия төсіндегі Алматыға саяхаттап келуге келіскендер көп болды. Сәті түссе таң тамашасы бар тарихи қаланы бір тамашалаудан тартынбақ емес. Дастан Сейілханұлы, Ғибрат Бақаев, Әсет Құндақбаев, Париж қаласынан арнайы Алматы телеарнасы үшін.